Иран Еуропаның ұстанымына байланысты зымырандардың қашықтығын 2000 шақырымға дейін ұзартатынын айтып, сес көрсетті. Мұндай мәлімдемені бригада генералы Хусейн Салами жасады. Оның айтуынша, Тегеран осы уақытқа дейін кәрі құрлықтан қауіп төнбегендіктен зымырандардың мүмкіндігін арттырмай келген, бірақ ол Иранға қай мемлекеттен қатер бар екенін айтпады. Ал Германия мен Франция басшысы керісінше 2015 жылы Иранмен жасалған ядролық келісімді сақтауға шақырып, Вашингтонның бағытын айыптаған болатын. Айта кетейік, Иран зымырандары туралы мәселе осы айдың басында соғыс жүріп жатқан Йемен аумағынан Эр-Рияд қаласы атқылағаннан соң ұшыққан еді. Сауд Арабиясының астанасы шабуыл үшін Тегеранды айыптап, осы елдегі барлық кеме және әуе айлақтарының сыртпен байланысын шектеген.